Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы таң, қадірменді Қазспорт арнасының телекөрермені. Біз Жамбылдағы Тараз аренадан репортажымызды бастап отырмыз. Бұл футзалдан Қазақстан кубогы және ширек финал алғашқы ойын қазір сіздердің назарларыңызда. Шымкенттің Ордабасы командасы Ақтөбенің Рахметіне қарсы кездесу өткізеді. Алаңның жиегінен Азамат Арстанов ортаға қарай Досов теппеді. Азамат Арстановқа қалдырды. Әдегеннен бұл кездесуде. Ой! Міне тамаша және есеп ашылды. Есеп ашылды. Қадірмен жанкер Нұрсат Көшербаев назарларыңызда. Қапталдан асылған пасты Нұрсат Көшербаев тиімді сәтті пайдаланды. Міне осы жерде Азамат Арстанов бір жалған қимыл істеді де ортаға қарай пас берді. Ну и Рахмет сейчас владеет инициативой. Позиционный розыгрыш от актюбинского коллектива. Айсултан, удар в ближний, это гол. Вот это розыгрыш, удар. Не сказать, что был невероятной силы, но самое главное точно в нижний угол. И Айсултан Жолдубаев забивает второй гол своей команды в касание. Далтон. Наверняка многие были удивлены таким решением. Но, тем не менее, удар. И вот, вот, создают опасность игроки шымкентского коллектива. Восьмой номер. Даниэль Сильва. Ну, коротко, Дани. Аут. Вводят. Готовы вводить игроки Ордабасы. Ну, пришлось постараться, да. Сейф довольно-таки непростой. Выдался с разворота удар, и это гол. Вот о чем мы говорили. Ордабасы никогда не сдается. 1-2. Но от такого развития сценария выиграют только зрители, только болельщики. Самое главное, да, не отпустить вперед. Но Ордабасы, повторимся, да, в матче с Аятом позволил соперника отпустить на 3 мяча вперед. Да. Азиз Нағашыбай тартып алды. Азамат Арстанов. Арстановқа пас жетпеді. Бекбосынов қапталға қарай. Тиматео! Және есеп теңесті. Есеп теңесті. Ерназар Бекбосынов. Бірінші таймның аяқталуына 6 минут 59 секунд қалған кезде есепті теңестірді. Тиматео ойып тұрып әдемі пас берді. Негізі бұл шабуылды Ерназар Бекбосыновтың өзі бастады. Тиматео. Соққы. Ох, және автогол. Автогол 3-2. Ордабасы командасы бірінші таймның аяғында қазір үстемдікке ие болды. Тағы да камбэк көреміз бе Шымкент команда сапынан. Не, қайталау сәті. Тиматео тарс еткізіп тепті. Дани Сильваға, Сильвадан өтіп өткен және... Вот здесь Айсултан, да, показал влево, сам вновь пошел направо. Попытка обмануть, это гол! Ах! Азиз Нағашыбай. Все-таки, да, забивает Рахмет. Счет становится 3-3. Нағашыбай. Вот здесь, да, вот обратили внимание, это так называемый двойной блок. Ордабас ойыншылары шабуылда. Соққы! Есеп 4-3. 4-3 Ордабас командасының пайдасына. Бұл Берік Исмайлов қадірмен жанкер. Оң қапталмен өзі рейдке шықты. Шабуылға шықты. Және қақыратып керемет соққы жасады. Осылайша түйіндеді. Қайталауында көрек. Төрехан Досов үлгермеді. Ортада Ерназар Бекбосынов ереже бұзбады ма? Бұзбады дейді. Ортаға ашыла алмай қалды. Азиз Нағашыбай. Азиз соққы. Тиматео. Жатып алған. Содан кейін аяғын тосты. Тағда өле тәсілған. Бас! Есеп 4-4. Айсултан Жолдыбаев. Дегеніне жетті. Жылдам ойната салды. Бұл бұрыштаманы. Және Рахмет командасы қайтадан үстемдікке ие. Тараз басын теңестірді кешірім сұрайым. Айсултан Жолдыбаев. Қайталау сәті.
Далтын допты көрмей қалды. Оның алдында ордабас ойыншылары тұрды. Кедергі жасады. Есеп теңесті. По фолам пока что у нас преимущество, ну в кавычках преимущество Рахмета. Перехват и опасный момент. Два в одного выскакивают. Тимотео не стал давать передачу на Дани. И выводит ордабаса вперед. Ну а с чего началось? Давайте дождемся повтора. Да, перехват. Перехват состоялся вот головой. Вышел аут. Да, вот здесь нам концовку уже показали. Дани постарался, вышел на перехват. Ну и Тимотео, какой удар, да, в дальнюю. Точно. Арстанов, можно направо. Здесь Турихан Досов. Досов с мячом. Досов продолжает контроль. Арстанов и на дальнюю. Это гол! 5-5. Турихан Досов, как же здорово разыграли. И вот здесь, да, в отличие от того же Тимотео, Айсултан не стал бить. Он увидел, что есть... стопроцентный вариант. На дальней штанге стоял Турихан Досов. Я отдал точную передачу. Вот здесь это была, да, передача, но и Турихан Досов, да, опытнейший игрок. Схрышанды Турешнын. Тимотео соққы, және гол. Есеп 1-0. Ордабас командасының пайдасына. Азамат Арстанов енді тебеді. Далтынға қарсы Азамат. Соққы және гол. Есеп 1-1. Сағиданов қақпаға тұрады. Дани Сильва кезекте. Жартылай финалдың жолдамасы сарапқа салынып жатыр. Сонымен Дани және тоғыздыққа әдемлеп тұрып тепті. 2-1. Ордабасының пайдасына Айсултан Жолдыбаев. Далтын қазір өз мүмкіндігін Жахангер Изаметовке берді. Жас қақпашы Айсултан Жолдыбаевқа қарсы. Сонымен, о, қайтарды. Жахангер қайтарды. 2-1. Дергезінде ауыстырғаны. 2-1. Қанат лес. Сәрсен Қалиев. 3-1. 3-1. Жахангер қайтадан тұратын болды. Төрехан Досов келді нүктеге. Досов соққы. Негізді тапты Төрехан Досов қайда тебетін Жахангер Рузиматов. Бірақ қайтара алмады. 3-2. Берік Исмаилов. Исмаилов соққы. 4-2. 4-2. Мына жерде енді Рахмет командасының ойыншысы гол соға алмаса, ордабасы жартылай финалда. Шыңғыс Саттаров. Жахангер Рузиматовқа қарсы. Сонымен сықырық шалынды. Соққы. Опоңай айласын асырды. Шыңғыс Саттаров. Ордабасы үшін маңызды соққы. Жасқанат Тұрғанбек. Жасқанат соқса болды.
Абылай Сағидановқа қарсы. Соққы және ордабасы командасы қадырменді жанкер Қазақстан кубогының жартылай финалында.